Солтүстік қазақстандық фермер гидропоника әдісімен мал азығын дайындай бастады. Марат Шапенов арпа тұқымын топырақсыз өсіріп, экологиялық табиғи таза өнім алады. Бұл сиырлардың күйін жақсартып, сүттің өнімділігін арттырды. Тың технологиямен аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы танысып қайтты. Дәуіт ауылының тұрғыны Махаббат Оралова арпат тұқымынан құнарлы мал азығын дайындап жатыр. Гидропоника дегеніміз осы, дәнді топырақсыз өсіріп шығару. Здесь мы замачиваем семенной ячмень. Арпа дәндерін бір күнге суға батырып қоямыз, оған ас содасымен ақ қосылады. Ол бактериядан қорғайды. Сосын барып ыдыстарға саламыз. Осындай ыдыстарға салынған арпа небәрі 7 күннің ішінде жап жасыл шөп болып шығады. Оның тамырында протеин пайда болады. Бұл малға нағыз дәрумен деликатес деуге болады. Не, ячменді отырғызасыма, латоктарды бәрін дезинфекті өткіземіз. Не, кореневой системаны қараңыз, бәрі жақсы, бір ауру нелер жоқ, грибок болмайды. Солтүстік Қазақстан облысында гидропониканы мал шаруашылығына бірінші болып енгізген Марат Шапенов осындай ортада өскен өсімдік қоректік заттарды тамырына түгел сіңіреді. Бір тонна ячменнен біз 8-8,5 тонна зеленый корм аламыз. Бір күнде гидропониктан 4 тонна аламыз, айына 120 тонна. Зеленый корм аламыз. Енді ол кішкен удойды көтереді. Жаңа енді малдардың іш құрылысына да жақсы, жоғары протеин. Құнарлы өнім шаруашылықтағы 1200 сиырға беріледі. Мал азығының пайдасы орасан зор, дейді фермер. Ол тағы да бір экологиялық жобаны қолға алды. Қазір мұнда үлкен көкөніс жылыжай салынып жатыр. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Хабар 24.